Армысыздар, әңгімелер жинағы каналының оқырмандары. Араларыңызда 70% оқырман арнама тіркелмеген екен. Сондықтан 100 000 оқырманға жету үшін төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Қыздар қалайсыңдар деп көкесі ас үйге кіріп келіп, қиындықтан құтқарды. Ағасының үйінен шыққаннан өзі басқа бір әлемге еніп кеткендей болып, аялдамадан өтіп кетіп, әйтеуір жатағына жетті. Бөлмесіне енгеннен ештеңеге зауқы соқпай, жартылай шешініп төсегіне құлай кетті. Сол жатқан қалпы бар өмірі кино көргендей көз алдынан өтіп жатты. Міне, үш мүшелді артқа тастады. Жалғыздан-жалғыз жатысы мынау. Шаңырағы бөлек, ағалармен 80-нен асқан анасы бар демесе, жаны да жүрегі де жалғыз. Өз қатарлы қыздардан еш жері кем болмай бой жетіп еді. Бүгінде олардың бәрі бір-бір шаңыраққа ие болып, жар қышып, бала сүйіп шыға келді. Бұл болса, түндерде тізесін құшақтап, күні бойы жаттың баласының тілеуін тілеп, тәрбиесін күзетіп өмірі өтіп барады. Сондай бос, ешкімге керексіз өмір. Жанда да не дос, не жар жоқ. Мектеп қабырғасында жүргенде кейбір қыздар ессіз ғашық болып, хат алып, боз балалармен айлы түндерде қыдырып, тілінен бал беріп, кейбір жігіт құшағымен танысып та үлгерген еді. Ал Марзияның ағаларынан аяғын тарттыма, немесе салмақты мінезі ешкімді елең еткізбейтін қарапайым ғана төрт тұлғасы қызықтырмады ма, ешкімнен хат-хабар алмады. Ешкім оған ғашықтығын айтып сезімін білдірмеді. Бұл да қыз болып қылмыңдап қылық көрсетпеген еді. Институтқа өз білімімен түскен соң жақсы оқуға тырысты. Физика пәнінің мұғалімі деген диплом қолға тигенше оқи берді. Оқып-оқып неге жетті? Өзі бітірген мектепке келіп ұстаз болды. Мұғалімдік жоғарғы білім алып келген қызға ауылдың жігіттері көз сала бастады. Ал Марзияның күткені ақ боз атты ханзада еді. Қолында пәпкісі бар, басында шапкісі бар деп, апасы айтпақшы жігіт болатын ең болмағанда. Сонымен көк етікті кездеспей, көн етіктіні менсінбей жылдар зымырап жатты ғой. Әлде бір өте береді. Осылай жүре берсе жылдардың бір жылында, күндердің бір күнде өмірде таусылар. Жалғыздан-жалғыз ана дүниеге аттана барар. Басқалар өмірін жалғастырып өсіп-өніп жатар. Алғашында іштері өртене жылаған бауырлары қырқын, жылын берген соң-ақ ұмыта бастар. Тек шәкірттер ғана бастары қосылғанда ғана еске алып отырар. Өмір бойы бір бақытпен жүріп келе жатыр. Анасы кішкентайынан қыз деген жырбаңдап күлмеуіп керек. Қыз деген үйден орынсыз шықпау керек. Қыз деген әркімге еріп, орынсыз ойын-сауық құрмау керек. Сабағыңа бар, үйге кел, басқада шаруаң болмасын деп қақсап өсірді. Сол шектеулерден әлі шыға алмай келеді емес пе? Қолы босаса болды, жата қалып ұйықтайтын. Қатал ағалармен анасының күзетінде жүретін. Мұны қатарластары көңіл көтерсе, орталарына қоспайтын. Әрі тұрар жеңешесі мұғалім болған соң, бас қосуларын бұдан естіп қалып директорға жеткізеді деп қорқатын. Жалғыз құрбысы Шәрбәнгүлдің өзі не істеп жүргендерінің бірін айтса, бірін айтпайтын. Ешкіммен араласпай қолы боста, ұйқысын қандыратын бұл енжар болмай кім енжар болсын. Бойы ортадан төмен болған соң, ет алуға бейім, кішкентайынан ет жеңді болды. Тек мейірімге толы жанарған адамға жылы ұшырап қарап назар аударатын. Сол жанарының өзі кейде маңдайына енжар қарайтын. Осы енжарлық, жуастық қадамын кері жүргізіп, тірлігін кері тарттырып келеді. Соның өзін бүгін түсініп, бүгін мойындап отырғандай. Жатахананың темір төсегіне салынған төсеніштің әр жерге түйіртпектелген мақтасы, жамбасына батқанына қарамай, ағыл-тегіл жылап жатыр. Мағынасыз өміріне қайғырып, есіл өтіп бара жатқан жастық шағын жоқтады. Дүйсенбі күні сабақтан соң тәлімгерді Қаскелең қаласындағы үлгілі мектепке алып баратын болды. Бәрін баяғы шәкірт кездегінде автобусқа салып алып жүрді. Нұрғали әдеттегідей жетекші. Әрқайсын түгендеп анауғайда мұнауғайда кірдіме деп сұрастырып, жандағы қыз тізім бойынша түгендеп жатыр. Нұрғали көліктен шығып түскендерінде Марзияның қолынан ұстап шығарып және мінгізіп жүрді. Қыз қанша ыңғайсызданып тартыншаса да, Марзия, кел қарындасым. Марзияш, әкел қолыңды деп қояр емес. Түсказ кезінде де жанына отырып алып, адысына көкөніс салып беріп, ыстық тамағына қол жалғап қызмет жасауды ұмытпады. Бұрын соңды ер азаматтан мұндай айрықша ықылас көрмеген қыздың көңілі алабұртып, ерекше бір күйге бөленіп жүрді. Тіпті осы ықыласты іштей ұнатып, әдетінше күтіп отырып жүргендей. Түс ауа қайтар жолда Нұрғали жанына келіп отырып алды. Жол бойы таңертеңгідей жұртты иіріп отырмай үнсіз болды. Мәрзия болса да өздігінен жағашпайды. Екеуі де жым-жырт томпи ойнағандай. Тек анда-санда ой шықырда көліктің секіргеннен тізелері мен иықтары түйісіп қала береді. Жатахананың алдына келіп автобустан түстіп жатқанда Нұрғали: «Мәрзия, сен киіміңді ауыстырып шықшы, саған қаланы таныстырып қайтайын», деді. Әншейінде не нәрсеге де үндемей келісетін қыз: «Ой ағай, бұл менің туған жерім ғой, сонау Ақтаудан келген сізге мен таныстыруым керек қой», деп қалғаны. «Солай ма? Тіпті керемет. Ендеше сен баста, ағаң ілессін», деп қуанып кетті жігіт. Мәрзия көп күттірмей шалбарланып, жеңіл кеудешесін сыртына жамыла, есік алдына шыққанда Нұрғали да тықыршып тұр екен. Өмірінде желікпейтін қыз бүгін басқа біреуге айналып кеткендей, аяқ-қол жерге тимей еркекке лесе жөнелді. Екеуі алдымен арқан жолмен Алматы алақандағыдай көрінетін Көктөбенің басына шықты. Біраз тамашалаған соң қызарып батқан күннің сәулесімен медеу шатқалының бауырындағы ұлттық мейрамхананың жазғы бағындағы ауқаттанды. Нұрғали қыздың жанына жақын отырып қолынан ұстап өз өмірінен сыр шертті. Еркек құшағында отырып көрмеген Мәрзияның еркек лебінен бас айналып денесі қызып, әңгімесінің бірін ұқса бірін ұқпады. «Мәрзия, айналайын, адам өз тағдырының кілтіне ие болатын жанды көргенде алыстан таниды деген рас шығар. Мен сені көргеннен өмірімнің ендігі билігі сенде болатынын жүрегім сезді», деп жігіт шын өтірігі белгісіз жан сырын ашты. «Мені неге осы күнге дейін салт басты, сабау қамшылы жүр деме? Мен де жігіт болып желігіп 20-ға толмай жатып үйленгем. Жас шаңырағымен жағаласып жүріп институт оқып алдым. Алғашқы жылдары баламыз болмағанда бәлендей назар аудармадық. Екеуміз де студент болған соң іштей қол байлау болмады деп қуанғанда шығар. Өзімше бәрі жоспармен келе жатқандай болды. Оқуды бітіріп екеуміз бір мектепке қызметке тұрдық. Жас отбасы деп бірден пәтер берді. Енді сол шаңырақты думанға бөлейтін бала керегін сонда барып түсіндік», деп бір терең күрсініп алды. Оның ішінен шыққан жалынын Мәрзия есін жиғандай болды. «Сонда балаларың жоқ па?» «Иә, 20 жылдан асты қосылғанымызға. Бір перзент сүйе алмай жүрміз. Ажырасып кетейін дегенді ойлағанмен көңіл тартатындай адам кездескен емес. Саған дейін. Сені көрдім де көңілім бұзылды. Ешкімге мұндай ынтық болған емеспін. Сен менің тағдырым шығарсың», деп құшағына тартып қысып ернінен сүйіп алды. Мәрзия армансыз қайғырып, армансыз жылаған түннен бері жұбаныштың ертеңің үшін бір бала туып ал дегені көңілінен кетер емес. Шайтан азғырып жүргенде мына кісіде кездесе кеткенін қарашы. Не айтса да жанына жағып, құшағына кіріп барып жатқанын қарашы. Бұрын ұжымдағы әріптестері мен бас қосуларды ғана қызық шараптан ауыз тиетін, бүгін Нұрғалидың құйған коньягі түк те қарсылық танытпай алып отырды. Мейрамханадағы отырыс етегі мейманхананың бір кісілік бөлмесінде жалғасты. Нұрғали күндіз әзірленіп кеткен бөлмеге жарым түнде қызды алып келді. Бойында жігіттің буымен коньяктың қызуы бар кәрі қыз дәл бүгін түні еркектен ештеңесін аямайтындай күйде еді. Алғашында оның ешбір қарсылығынсыз шешініп жатқанын көріп, Нұрғалидың өзі іш тартып қалды. Дегенмен еркек аты бар емес пе? Шешінген судан тайынбас. «Мәрзия шыраным, сен әлі қыз екеніңді неге айтпадың?» деп риза болған еркек түннің бір уағында өртеніп жатқан қызды қайта бауырына тартты. Мәрзия жалғыз өзі төсегінде аунақшып жатып, шаршап барып көзі ілінетін түнді жек көретін. Түнді де біреу түн дейді, қара түнек деп тіл дейді, бірақ түннің ішінде ләззат бәрін білмейді деп ақындар бекер айтпаса керек. Бүгін сол қара түнектен ләззат алды. Осы күнге нәпсіз деп келмеп еді. Өмірінде тұңғыш рет жан дүниесі елжірей біреуді жақсы көріп, оттай құшағында бақыттан балбырап жылап жатты. «Нұрғали, маған ұнап қалдың, еліме алып кетем, әйелмен ажырасып жүр едім. бала туып берсең арманым болмас еді дегендей сөздерді үйіп төгіп айтып, қыздың басын айналдырып жіберді. Алғашқы түннен кейін жатақханадағы Марзияның оңаша бөлмесінде бірге жатып жүрді. Марзия осы жүрісінің дұрыс еместігін білсе де, Нұрғалиға ешбір қарсылық таныта алмады. Әлде жұбаныш жеңгесінің жаныңа жалау болар, бала туып ал дегенін орындағысы келгенде болды. Өзін өзі де түсінбейтін, бір қорлықтан құтқарғысы келетіндей, сол қорлықтан, жалғыздықтан ана болу арқылы ғана құтылатындай. Білімдерін жетілдірген мектеп басшылары енді қоштасу кешін өткізді. Оны да ұйымдастырып жүрген баяғы старысы Нұрғали. Топтағылар осы бір өнерлі, келісті, келбетті, өзі ақкөңіл азаматқа дән риза. Бәрі мақтайды. Жұрт мақтаған жігітті қыз жақтаған. Марзия кеш бойы Нұрғалимен ғана билеп, ертең оның кететіні ойлап, қимастықтан іші әлем-жәлем болып жүрді. Нұрғали болса 40-қа таяғанша бір еркектің құшағын көрмеген кәрі қыздың өзінен еш нәрсе сұрамайтынына таңданып, іштей сауабын алғандай сезімде еді. Ең болмаса, осы кеткеннен байланыс үзіледі ме? Егер мен екі қабат болып қалсам қайтем, сен мені іздеп келесің бе, ажырасасың ба, сымаған үйленесің бе деп те сұрамайды ғой. Не болса да ішінде, үндемей жанында томпайып жүреді де қояды. Қой аузынан шөп алмас момынның өзі. Ол үндемеген сайын жігітті ұят қысатындай. Кейде қарап отырып жаны ашып кетеді. Бұл қыз мектептегі қасқырлардың ортасында қалай оқу ісі бойынша орынбасар болып жүр екені. Дәуде болса, қағаз толтыруға шебер шығар деп ойлап қояды. Ертесіне өзі айтпақшы ауылы жақын Марзия Нұрғалиді ұшаққа шығарып салып тұрды. Хат жазып, хабарымды білдірем, сен де хабарлас, мектептегі телефонға қоңырау шалып тұр деп нөмерін берді. Марзия да өзінің маржандай жазуымен мектептегі және үйдегі телефон нөмерлерін, мекен жайын анықтап жазып жатты. Хабар үзбе деді. Марзия осы жолы батылданып, еркекті құшақтап алып, мойнына асылып жылап жіберген. Қанша дегенмен, бір айдай құшағында жатып, өзінің адалдығын көрсеткен жан дүниесі таптаза қызды аяп, жүрегі елжіріп кеткен жігіт, жыламашы жаным. Бәрін реттеген соң, жібекті іздеген төлегендей, ақжайықтан сені іздеп келемін деп, әзілдеп қайтадан қыздың бетінен сүйіп құшағына қысты. Марзияның алғашқы және соңғы ыстық сезімі ұшақпен бірге аспанға көтеріліп бара жатты. Сол жетпестей болып. Сол күннен кейін Нұрғали мол кетті. Мектепте жаңа оқу жылы басталды. Марзия жаздай оқып, тоқып жинап келген тәжірибесін әріптестермен бөлісу үшін қызметіне белсене кірісті. Көңілі алаңдап Нұрғалидан да бір хабар күтулі. Сағынышымен арпалысып жүрек түпкіріндегі үміті бір жанып бір өшті. Үйден таңертеңмен шыққан соң қасқарая ғана оралады. Түскі тамағында оқушылармен бірге асханадан ішеді. Алдынан ақсаңдай басып анасы шығады. Құлынымау, биыл тегі жұмысың көбейіп кетті ғой. Қойсаңшы, осы зауыш дегеніңді. Бұрынғы тынышқана сабақ беріп жүргенің жақсы емес пе еді деп, күн сайын есік алдынан қақсап қарсы алатын әдет жамады. Тұрар жеңшесінің әзірлеген кешкі асын кейде жейді. Кейде ауыз тиюге мұршасы келмей төсекке мұрттай шады. Соңғы кездері тамаққа тәбеті де жоқ. Асханаға кірсе болды, есінен жүрегі көтеріледі. Кейде бас айналатын болып жүр. Бойындағы бұл өзгерісі ол жұмысының көптігінен, шаршағанынан, организмі әлсірегеннен деп түсінетін. Есі шығып жүріп етеккірінің кезегінде ұмытып кетті. Уақытынан жаңылып соңғы келген күн еске түсіре алмады. Уақытылы тамақтанбай асқазаныңды бүлдірдің, енді мынау жөндеп ас қорталмай жүрсің деген анасы әуеніне қайта басты. Күнімжан екеуі ауданға жиналысқа кетіп бара жатқанда көлік ішінде жүрегі көтеріліп мазасы қашты. Екі рет жол жөнекей тоқтатып сыртқа шықты. Не болды? Кеше жақпаса шыттың бе деп сұраған әріптесі. Білмеймін ғой, күндегі жеп жүрген тамағым. Бұрын көлікте жүрегің айнымайтын бе еді? Ондайым жоқ еді деді. Екі мұғалім түсте жиылыс өткен ғимараттың маңайындағы асханаға тамақтануға барды. Кіреберістен қолдарын шайып, залдың ортасына қарай жайғасты. Ас мәзірін қарап, тапсырыстарын берді. Жиналыста талқыланған мәселе жайында пікір алмасып отырғанда, даяшы патносын толтырып, тапсырыстарын алып келді. Әрқайсысының алдына қойып, астарыңыз дәмді болсын деді де бұрылып кетті. Сол аралықта тағамның буымен иісі мұрнына барғанда Марзияның жүрегі көтерілсін. Күнімжанды айтып үлгермей, атып тұрып манаға қол шайған жаққа қарай жүгірді. Қайта келіп отырған мен асқа тәбеті болмады. Түрі бозарып, тек кеседегі шайды ұрттап қана отыра берді. Саған не болды? Бір жерің ауырады ма? Өзің жүдеп кетіпсің ғой деп, бұрыннан сырғалы келіншек. Екеуі институтты қатар бітіріп келіп қызметте кіріскен болатын. Сол алғашқы күннен сыйласып достасып кеткен. Қайдан есіне сап еткені Марзияның басына «Осы мен екі қабат емеспін бе» деген ой келді. Қанша дегенен Нұрғалимен ала жаздай ән салып бір ай бойы төсектес болды емес пе? «Күнім, сенен бір нәрсе сұрасам ешкімге айтпайсың ба?» деді, қыз кезіндегідей қысылып. «Сұра, сеніп айтсаң неге айтам біреуге?» деді. Марзия енді сөзді неден бастарын білмеді. Бірден қалай мен екі қабат сияқтымын десе, естіс жоқ, байқұстың еркекпен жұмысы жоқ, осы қалғаны қалған деп аяп жүрген әріптесіне. Күнімжан бүгінде үш баланың анасы, бес биенің сабасындай дейтін келіншек болған. Тамақты қарбыта жеп шаймен итеріп қойып соғып отыр. Марзия бір қипақтады да не болса да шынымды бір адамға айтайын деген шешімге бел байлады. Биыл жазда мені Алматыға оқуға жібермедіңдер ғой деп бастады әңгімесі. Өзінің мінезінде тұп-тұйық қысқадан нұсқа болып шықты. Аяғы жаңа ғана ойына келген, мен екі қабат емеспекем дегенге келіп тірелді. Астың рахатмен отырғандай болып, Күлімжанның көңілі құрбысының мына сыры астан кестен етті. Сонда да үндемей соңына дейін тыңдады. Марзия ішіндегісін ақтарып болып үнсіз қалғанда, еркекпен бір ай жатпақ түгілі, бір рет бірге болғаннан да бала бітіп қалады. Тіпті зорлап кеткендер де бала көтеріп қояды деді. Сондай болып қалсам елге не бетімді айтам, не істеймін деді сорлаған қыз. Қайтесің, туасың да, сен жас емессің, адасып қалды, алданып қалды, зорланып қалды дейтіндей. Жеңіл жүрісті емес екеніңді белгілі. Жасыңда келіп, қырықтың төбесі көрініп тұр. Түсінгендер өзің үшін туды дер, табалдырығың, қайсы бірінің аузын жабасың. Марзия айтарын айтып салып, бірденке білдірген баладай тым-тырс отыр. Апа, мен ағаларыма не айтам, апам сорлы өлетін шығар елдің сөзінен. Қой енді, көп сөзді қоялық. Келіп қалған екен біз аудандық емханаға баралық. Әйелдер дәрігерін тауып алып қарал, алдымен жағдайды нақтылап алалық жүр, деп дастарқан батасын жасағандай бетін сипап, орнынан көтерілді. Марзия үнсіз ілесті. Күнімжанның емханада таныс жеңгесі бар екен. Құлағына тиісімен ештеңе сұрамай-ақ дедектетіп гинеколог деген жазу бар есікке алып келді. Марзия жылына бір рет медтексеруден өткенде осы есікке келетін. Оның әлі еркек көрмедім дегені түсініп, креслоға шығармай-ақ қарап жібере салатын. Қағазына қол қойып беріп, бұл жолы темір креслоға аяғын асып қойып ұзақ қарады. Әлде бір анализ алып, құрсағын ары бері басып мышып көрді. Соңғы етек кіріңіз қашан болды? Шілденің соңында. Анық қай күндер есімнен шығып қалыпты. Өзіңіз сауатты адамсыз, әрі жас қызда емессіз, белгілеп жүрмейсіз бе деп дәрігер сөгіп те алды. Марзия қып-қызыл болып ұялып, іш киімін киіп жатты. Қағазға әлденелерді түсірген әйел дәрігері 8-9 аптадай, енді өзіге барыңыз деп қолына бақыттама жіберіп берді. Көңілі күдікте болып, өзі жолдан шаршаған Марзия үйіне түн қараңғысанда оралды. Әдеттегідей анасы алдынан сөйлей шықты. «Ойпырмай-ау, амансыңдар ма? Тіпті кешіктіңдер ғой» деп ішке қарай еріп келді. Өңі сынық, қабағы түсіңкі қызының сыры өзіне белгілі. Үндемейді, тағы бірден келер сұрауға батпады. Сол күннен бастап Марзия уайымға түсті. Ойыны осыл екен. Енді қайттым, апама не деп айтам, тағы басқа. Көп ұзамай сол үндемеген күйі Алматыға тартып кетті. Іштегі дерттің бәрін-бәрін жұбаныш жеңгесіне ақтармақ. Мұны жер бетінде бір жан ғана түсінсе сол түсінер. Бір жан табылмай шешімін айтса сол айтады. Анасы да аға жеңгелеріне де сол жеткізер жұтқалап. Өзі қара бет боп қалған қай бетмен айтар. Жазда келіп кетіп жүргеніңді, көңіліңнің бұзылып жүргенін сезгем. Бірақ 20-дағы жас қыз емессің. Жаныңа жалау болар, бірденке туса туып алар деп едім. Енді ана перзентсіз жүрген пақырға хабар бер. Мүмкін саған қосылар деді. Ақылшысы қайын сіңілісінің сырын тыңдап болып. Марзия Нұрғалиды тастап кеткен номеріне хабарласып еді. Арғы жағындағы әйел адам. Нұрғали Әзірбайұлы біздің мектептен ауысып кеткен деп жауап берді. Өзі есеңгіреп жүрген қыз қайда ауысты? Сол жақтағы телефонын бере аласыз ба деп сұрап та алмады. Әне еркектер сетеді. Қоштасқалы 2 айдан бері хабарласпады дегеннен шошып едім. Өтірік мен білсем баласы жоғы да ажырасқаны да белгісіз ғой. Жұбаныш біраз бұққырап алды. Сабасына түскенде барып. Жарайды, қайтеміз енді, жылай берме. Апама ағаларыңа мен түсіндіремін. Ауылға қайтта жұмысыңды жалғастыра бер. Декретке шыққанша деп кеңес айтып шығарып салды жолға. Марзия үйге келген соң анасы мен аға жеңгесіне әріптестеріне сыр бермеуге тырысты. Бала күннен етжеңді өзімен өзі тыйық жүретін қызға ешкім күдіктеніп қарамады. Күнімжан да күнде кездесіп жүрсе де ештеңе сұрап мазасын алмады. Тек өзі күнде киіп жүрген көйлектерінің тарыла бастағанын, жүрісінің ауырлап жатқысы келе беретінін байқады. Тәбеті қайтадан ашылып, енді ананы-мынаны жегісі келетінді шығарды. Жұбаныш жеңгесімен Қанат ағасы келгенде Мәрзия ұяттан кіріп кетер тесік таппады. Үйге бір кіріп, бір шығып, әсіресе ағасына қарауға жүзі шыдамады. Қанша қашшада Жұбаныш апасымен Тұрар жеңгесін өзіне қосып, оңаша бөлмеге апарып, мәселені жайып салды. Апасы келіні қинала отырып, кішкентайдың аяғы ауыр болып қалыпты дегенді айтқаннан ойбайға басты. Ойбай-ау, қарабет болдық-ау. Ойбай-ау, жетесіз. Жүріп-жүріп сен ал басты-басты ма? Осының оң жақта отырып қалғаннан шошып едім ғой. Сонда да, ең болмаса қатыны өлген шалға шықса да жөнін табар деп ойлаушы едім ғой. Мұндай күллі жұртқа абыройын шашып, ағаларын жерге қаратар демеп едім деп, күйіп пісіп қан қысымы көтеріліп кетті. Бесең жүріп, арттарыңнан ерген бір түйір қызға бай тауып бере алмадыңдар-ау. Өздерің менің бір-бір ұлымды құшақтап жатып, басып берсеңдер де біреуге беріп жібермедіңдер ме, ойбай-ау, ағаларына не бетімізді айтамыз, деп күйді, күңіреніп барып бір тоқтады да кейуана. Келіндерде үн жоқ, Марзия тірі өлік болып отыр. Әй, қар, әкесі кім ол көктенектің? Жұбаныш, сен бар бәлені білесің, екеуінің ымжыңың бір. Тап әлгі еркекті, ағаларының қолынан өлмесін десең. Апа ол жігіт өте алыста екен, сонау ақжайықтың бойынан, оның үстіне отбасы бар көрінеді. Тоқал етсе де алсын, кіммен қарайса сонымен ағарсын албасты. Онымен хабарласа алмай жатырмыз. Ендеше тұқымын құрт, қашып жүрген пәленің, алдырып тастасын, елдің бетіне қалай қараймыз? Ана бесі арыстанымның жүзіне салық болатын болдың-ау, бетбақ деп, даусы барылдаған кемпір тағы да қан қысымы көтеріліп барып тынды. Тұрар енесінің сырын біледі. Дереу қан қысымын өлшеп, дәрішін өткізіп жүгіріп жүр. Мәрзияда әдеттегідей ары тілі жоқ. Манағы отырған жерінде ашытқан қамырдай болып отырды да, мына масқараға шыдай алмай жылап өз бөлмесіне тартты. Адуынды айтпала кемпір сонда да көзің ақсын, көзің аққыр деп қояр емес. Жұбаныш жеңішесі осының бәріне өзі кінәлі сияқты, иіні түсіп басы салбырап енесінің алдында әлі отыр. Баланы алдыр дегеннен есі шығып, енді енесінің үкіміне қалай қарсы келудің жолын таппай басы ауырып кетті. Жаныңа жалау болар бала туып ал, ең болмаса деп, өзімен өзі жүрген момын жанның құлағын көтерген өзі екенін біледі. Енді ашумен намысқа шыдай алмай, бейкіна баланы алдырып тастаса обал алдымен өзіне келмейме. Қайын сіңілісінің арғы тағдыр не болмақ? Айтпала бәйіпшенің дәрісін ішіп, аптығы басылып, сәтін пайдаланып. Апатай, қызымыздың жасы 20-да емес қой. Алданып қалды, өмірі әлі алда дейтіндей. Енді 2 жылда 40-қа келеді. Оның құрдастары келін түсіре бастады. Бүгін ашу үсті, баланы алдыр тастаса келешегі жолы бір жола кесіліп қалса қайтеміз деп, сипатқа әңгімені қайта жалғады. Шешуін білу үшін. Айтқаныңның бәрі дұрыс қой. Бірақ қай жаста тапса да оң жақта отырып тапқан бала сүйекке таңба. Оны қазақ көрдемші дейді. Ар сотының алдында соған қатысты барлар елден шеттетілетін баяғыда. Ондай балаларды ойнастан туған деген. Ертең өссе келе баланың өзіне де ауыр. Осындай күнәліске басқа-басқа. Мектепте үлгілі мұғалім болып жүрген, 5 ағасы елге тұтқа болған, қасиетті қара шаңырақта өскен Мәрзияның барғаны дұрыс па? Күйдіріп отыр ғой бұл қар, деп өзге де ақырып кейуана. Шындығына келгенде үлкен ананың айтып отырғанның бәрі орынды. Қазіргі кезде кейбір қыздар білім алуды, біреуге күні түспеу үшін өзін табыс табуды, қызметте дәрежесін өсіруді, аш көздене дүние жинауды мақсат етіп жүргенде жастық шақ зой етіп өте шығады. Жасы орталанып қалғанда өзінің мендігін қанағаттандыру үшін серікке бала туып алуы, арғасын, тұқымға таңба дегенді ойлай бермейтіндер көбейді. Марзияның да сол топқа қосылып отырғаны енді әулетке таңба. Ертең ол бала өскенде оның да бетіне шіркеу екені. Айтпала апа түсінген сайын іші өртеніп, артына шегінер жер қалмағандай. Ал енді ағаларына не бетімізді айтамыз? Сен бесеуің жердің жыртығын жамайтындай, мен білмейтін бәлесі, көрмейтін кереметі жоқ жалмауыз кемпірдей болып жүріп, бір қызға ие бола алмадық. Мына қарабет қалай мектепке шәкірттерінің алдында шермейіп жүреді деді. Даусы келіндерінің миын тесіп өтердей. Апа, менің төркіндерім арғы бетте ғой, ешкім танымайды, сонда жіберіп босандырып алайық деді. Тұрар тыңа тіс тапқандай. Жетісіпсің. Бұл 18-дегі қыз ба, тоғызып алып өзін жіберіп, баласын бауырға салып алатын. Бұл сорлы жалғыз қалмайым деп, осы баланы тауып алмақшы болып отырған жоқ па? Қайтып бөлеміз екеуін. Өлмей ажырамас баласынан деді. Жағдайды енді ғана түсінгендей. Бағанадан бері осы жайға өзі кінәлдей жанын қоярға жер таппай отырған жұбаныз. Жеңеше, апам дұрыс айтады. Біз оны баладан ажырата алмаймыз. Енді сол мектепте қалай жүретіні қиын болып тұр ғой деп, әдетінше бас бармағын тістеледі. Бір істің шешіміңіз дегенде сететіні бар. Қойшы, ішке түскен көктейнек піспей қояр деймісің, ұлдарыма қалай айтармын деп келінін тыйып таста денесі. Заманда бес ұл тапқан бәйбіше болып, шалының қара орманда шалқып отыр емес пе? Ағайынның қандай мәселесі болса да осы шаңыраққа келіп, ақылдаспай біткен емес. Сол бес ұлдың арқасында ақ дегені алғыс, қара дегені қарғыс, қайда барса да төр айтпаланыкі. Қайда барса да құрмет қара кемпірге. Осыны ойлағанда жаны ұшқылап, бабаларымыз «Жаным, арымның садағасы» деп осындай қиналғанда айтқан шығар. Мына масқараға ел құлағынша «Мен өле қалсам ғой» деп жастыққа құлай кетті отырған жерінде. Екі келіннің бірі суға, екінші тонометрге жүгіріп, ойбай салдық. Кемпір әлі де қояр емес. Не болып жатқанын көзмен көрмесе де Марзия көңілмен сезіп, іші алай-дүлей. Үлкен бөлмеге келіп, апасынан кешірім сұрайын десе ары жібермейді. Әрі сәрі болып отырғанда жұбаныш кірді де бөлмесіне. Қызау, апам сұмдық ауырып қан қысымы көтеріліп жатыр деп. Не істейін, жанына барайын ба деді есі шыққан қыз. Ойбай-ау, көзіне көрінбе. Сені көрсе жағдай ушығып кетер. Оданда енді не істейтінімді екеулеп ақылдастайық деп, маңдай терін сылып тастап, жанына жайғасты. Еркетай жеңгесінің де есі кеткелі көрініп тұр. Сені ертең ала кетейін, босанғанша бізде бол деді. Жоқ, бізде 90 аяқталып келе жатыр. Бәрін тастап, қашпаймын ғой деді, міңгірлеп. Енді не істейсің, осында жүре бермекшісің, деді жеңгесінің үніне талданыс бар. Көмейінде ішің шермейіп деген сөз қалды. Көз қиығын қайын сіңілісінің қара дақтана бастаған жүзіне салды. Бүгін кетіп қалсам, ертең жұмыссыз қалам ғой, содан соң бізді кім асырайды деді Марзия көпше түрде сөйлеп. Оның да дұрыс, өзіңе ыңғайсыз болмаса осынан декретке шық, бірақ апамның көңілі қалай болар екен деп күмілжіді жеңгесі. Ағайын арасында генерал атанған енесін есіне алып. Қайтем енді, басқа түскенін көрермін, осында болам ғой деп, даусы дірілдеп жылап қалды. Жеңгесі де аяныштан жанына келіп құшақтап бетінен сүйді. Жасын сүртіп, қайран ғана, орталарында еркелетіп жүрген кішкентайы. Ендігі мүсәпір болып отырғанына іш ашыды. Мықты бол, мектепте әріптестерінде сөз ілестірсе намысыңа тиеді. Шыда, үйде апамда сөйлей беру мүмкін, ағаларыңда қырын қарау мүмкін. Төзімді бол, қиындықсыз ештеңе жоқ. Сенің ендігі өмірің осы балаға байланысты деп біраз сабырға шақырды. Ортанша қасы ләммим демей, қалай келсе солай таңертең әйелін ертіп жолға шықты. Қанат көкесі сол күннен бастап үй ішінде кездеспеуге, қарындасының көзіне қарамаға тырысып жүрді. Қай кезде жұмысқа кетіп, қай кезде келіп тамақтанатыны белгісіз. Іссапарға кеткен адам сияқты. Марзияда үйдегілерге көрінбеуге тырысады, ерте кетіп кеш келеді, есіктен ене бөлмесіне тығылады. Анасы өзінің қарсылығын үндемей, көрсе де, көрмегенсіп білдіртуде. Тұрар жеңешесі ғана, кішкентай ананы жейсің бе, мынаны жейсің бе, ұйықтап алсаңшы деп қамқор болып жүрді. Бір күні апасы шыдамаса керек, Әй Мәрзия, 9 ай 9 күн көтеріп, түнгі ұйқымды 4 бөліп өсірген анаң едім ғой. Ең болмаса, маған шыныңды ақтаршы шырағым, деді оңашада. Қандай шындықты? Ана ішіңдегі тенектің әкесі кім? Осы ауылда болса айтшы, байлатсам да саған қостырам, әлде балалы шағалы ма? Апа, мені кешіріңіздерсі, деп жылап жіберді бейбақ қыз. Жалғыз қызының мынадай мүшкіл халге түсіп қалғаны анасының жүрегін езіп жіберді. Шыдай алмай, қызын бас салып, жас жуған жүзінен сүйе бастап, "Тек айт", деп қоймады сонда да. Апа, ол кісі бұл жақтың адам емес, өте алыстан, әйелі бар, баласы жоқ екен, 20 жылдан бері. Хабарласайық та, ол сормаңдайға қуансын, қайда болса да бар. Соңынан мынандай қарабет болғанша тура той жасап затам, дейді шешесі байғыз. Хабарласқанмын, жұмыс орнына басқа жаққа көшіп кетіпті. Өзі де бізді іздемеді де. Дәу көкеңе айтамын, осы елде болса тауып алады, деді шарасыз ана ұлын пана тұтып. Апа, керек жоқ. Мені зорлап балама әке ете алмаймын. Бұл бала өзімдікі болады. Егер сіздерге ыңғайсыздық туғызсам, елден кетейін, деп өмірінде бірінші рет өз тағдырына шешім айтып, перзентінің елден кетейін дегенінен есін жиғанда, қой елден кеткенін не істеді шошып. Ешкім танымайтын бір жерге барып босанып, баламды өсіремін. Әкесін сұрағандарға ажырасып кеттім дермін. Қой енді, басқа түссе баспашылық деген, жасың ұлғайып қалды, жаныңа сергет. Бәрібір енді байға тегін келмейді екен. Осы баланы өсір, қайтеміз енді, деді тағдырға мойынсынған халде. Өзі қыз болса болар еді, еркек баланың өсе келе тегін руын сұрайды қазақ. Әрі қыз деген жанашыр ғой. Мәрзия үндемей, құдды тілін жұтып қойғандай отыр. Айтарын айтып болған шешесі шығып кетті. Әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және достар, осылай менің каналыма кірген кезде, осы жерде плейсте деген бөлім бар. Плейсте бөлімінде өте көптеген пайдалы видеолар, ұлағаттан ақыл сөздер, аудиокітаптар, қол өнер, рецепттер бар. Одан бөле қазақша әңгімелер жинағы бар. Осы жерден өзіңізге қызықты қазақша әңгімелер жинағын тыңдасаңыздар болады. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға мың алғыс.